Абай Құнанбайұлы. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Көңілім қайтты достан да, дұшпаннан да. Алда маған кім қалды тірі жанда? Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда-санда. Пайда үшін біреу жолдас бүгін таңда, ол тұрмақ бастан жылға қисайғанда. Мына менің қай жерім аяулы деп, бірге тұрып қалады қан майданда. Ендігі жұрттың сөзі ұрлық қарлық, саналы жан көрмедім сөзді ұғарлық. Осы күнде осы елде дәнеме жоқ, мейір қанып, мәз болып қуанарлық. Байлар да мал қызығын біле алмай жүр, жар жіберіп күз атын міне алмай жүр. Сабылтып күнде ұрлатып, із жоғалтып, ызаменен ыржиып күле алмай жүр. Саудагер тыныштық сауда қыла алмай жүр, қолдан беріп, қор болып ала алмай жүр. Ел аулақта күш қайтқан топта таңған, арсыз жұрттан көңілі тына алмай жүр. Естілер де ісіне қуанбай жүр, ел азды деп надандар мұңаймай жүр. Қарсылық күнде қылған телі тентек, жаза тартып, ешбірі сұралмай жүр. Бектікке біреу бекіп тұра алмай жүр, одағы ұры-қарды қыра алмай жүр. Қарсылық күнде қылған телі тентек, жаза тартып, ешбірі сұралмай жүр. Қарындас қара жерге тыға алмай жүр, бірінің бірі сөзін құба алмай жүр. Құда тамыр, дос жара, қатын бала, олар да бір қалыпты бола алмай жүр. Бір күшті көп тентекті жыға алмай жүр, іште жалын дерт болып шыға алмай жүр. Қыс қыстауың қып қызыл, ол бір пәле, оралып ешбір шаруа оңалмай жүр. Жасы кіші үлкеннен ұялмай жүр, сұрамсақтар нәпсісін тыя алмай жүр. Сәлем борыш, сөз қулық болғаннан соң, қандай жан сырттан сөз боп сыналмай жүр?